Жахан жаңалықтарына ауыссақ. Израиль күштері Газаның орталық бөлігіндегі тағы бір босқындар лагерін бомбалап, 75 адам қаза тапты. Бұл туралы өңірдегі денсаулық сақтау қызметі хабарлайды. Дәрігерлердің айтуынша, шабуыл құрбандарының саны бұдан да көп болуы мүмкін, себебі ұшақтар бейбіт тұрғындар көп шоғырланған ауданды бомбалаған. Израиль тарапы болса, соққы Хамас нысандарына жасалды дейді. Жаңа жыл қарсаңында әлем елдерінде әуежайлар адамға лық толы, өйткені рейстер кешігіп жатыр. Басты себеп ауа райының қолайсыздығы мен мамандардың тапшылығы. Әуе компанияларының салғырттығынан діттеген жеріне жете алмай әбігерге түскен жолаушылар көп. Халықаралық Visa Guide World агенттігі жасаған статистикаға сүйенетін болсақ, Ұлыбритания, Түркия, ақш әуежайларында қазір қарбаластың қызған шағы. Мән-жайды әріптесім тарқатып береді. Ақштың Калифорния штатында ай басталғалы 50 рейс тоқтап 1200-і кешіккен. Өткені жолаушы көп, бір аптада 115 миллион саяхатшы тіркеуден өтуі керек, ал оларға қызмет көрсететін маман тапшы. Оның үстіне ауа райының қолайсыздығы кедергі келтіріп тұр. Америкалық әуе компаниялар пандемиядан кейін саяхаттаушылардың сан артқанын айтады, ал әуежайлардағы қызмет сапасы тиісті деңгейде емес. Халықаралық Visa Guide World жүргізген статистика бойынша ұшақпен көп қатынайтын елдер тізімінің ондығында Түркия мемлекеті бар. Соңғы 11 айда бұл елдегі әуежайлар 52 миллион 742 мың адамды қабылдаған. Оның 46 миллионы шетелдік туристер болса, 6 миллионы ел ішінде сапар шеккен азаматтар. Жалпы биылғы көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 10%-ға артқан. Жаңа жыл қарсаңында Лапландияға ағылған адам қарасы көп. Ел астанасы Равания, яғни Аяз Ата қаласына күніне 60 мың турист барады. Былтыр бір ғана Равания әуежайы миллиондаған жолаушы қабылдаса, биыл бұл көрсеткіш екі есе артқан. Себебі жыл басынан шаһарға тікелей 13 әуе рейсі ашылды. Туристер қарасының артуына байланысты әуежай компанияларда жұмысқа маусымдық қызметкерлерді көптеп тартты. Бірақ бірлестіктер маман тапшылығы әлі де сезіліп отырғанын айтады.